Мемлекеттік қызметке орналасар кезде сұхбаттасу деген кезең бар. Оны білесіз. Енді үміткерлер сол сұхбаттасу барысын аудио не видео жазбаға түсіре алады. Ұлт жоспары аясында кәсіби мемлекеттік аппарат қалыптастыру тапсырылды ғой. Бұл сол бағыттағы жаңалықтардың бірі. Жұмысқа таныс тамыр арқылы кіру оқиғаларын тыюдың жолы. Бүгін үкіметте өткен арнайы брифингте салалық агенттік төрағасының орынбасары Айгүл Шайымова осылай деді. Айтуынша, қызметкерді жоғары лауазымдарға тағайындау ережелерде өзгерген, бұрын басшылық тарабы қалаған қызметкерін жоғарылата беретін, енді жұмысшылардың еңбек өтілі мен тәжірибесіне ерекше мән беріледі. Қызметкер бір лауазымда кем дегенде бір жыл жұмыс істеуі тиіс. Продвижение на государственной службе. Мемлекеттік қызметтегі реформалау кезеңінде қызметтік мансабын төменгі саттан бастағандар саны 2,5-нан 7700-ге дейін жетті. Мәселен, 2016 жылға дейін еңбек өтілі мен жұмыс тәжірибесі жоқ үміткерлер мемлекеттік қызметтегі кез келген лауазымға тағайындала беретін. Аймақтарда жетекшілік қызметке дейін қабылданатын. Қазір мұндай мүмкіндік толықтай шектелді.